Азық-түлік бағасының өсуі инфляцияға тікелей әсер етеді. Сондықтан мемлекет басшысы үкімет пен әкімдерге алдағы 3 жылда азық-түлік қауіпсіздігі мәселесін шешуді баса айтты. Себебі осы мәселе бір жақты болмайынша ешқандай шара инфляцияны тұрақтандыруға көмектеспейді. Үкімет отырысында осы бағытқа қатысты бірнеше ұсыныстар айтылды. Ақниет Балтанова тарқатады. Әлеуметтік маңызы бар тауарлар бағасын 180 күн бойы мемлекет өзі реттейді. Бірақ бұл уақытша шара. Өйткені өнім шығарушылар шығынға жұмыс істемейді. Ұлттық банк әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларымен ғана жұмыс жүргізбей, инфляцияға өзінің үлесін қосатын басқа да тамақ өнімдері бойынша жұмыс жүргізілуі тиіс деп есептейді. Ұлттық валютаға деген сенімді қайтару керек. Қымбатшылықпен күрес соның бір тәсілі. Интервенция жасалады. Ал сарапшылар бұл шараның ел үшін еш зияны жоқ екенін алға тартты. Кейбір ұлттарда оның бір күтпеген жағдайда түсіп кететін жағдайлар болады. Бір сыбыстан, не болмаса басқа бір себептермен. Сол кезде ұлттық банк реттейді. Өзінің жаңағы алтын валюта резервін саудаға шығарады. Осыны интервенция дейді. Яғни ол жаңағы кәсіпорындардың өздерінің еңбегімен Қазақстанның экспортымен түскен валюталық қор емес, ол біздің жинап қойған жаңағы ұлттық валютада банктердің жинап қойған қорын тастау. Сондықтан интервенцияны қорқудың қажеті жоқ. Елден заңсыз ақша шығаруға бақылау күшейеді. Ұлттық банк қаржылық мониторинг агенттігімен бірлесе отырып арнайы бұйрық қабылдады. Бұл бұйрыққа сәйкес трансшекаралық операциялардың тізімі бекітілді. Талап бұзылған жағдайда мұндай операциялар жедел тоқтатылады. Қабылданып жатқан шаралар ақшаны жылыстыруға қарсы күрестің ең үздік әлемдік практикасының негізделген және KYC Know Your Client қағидаттарын толыққанда енгізіледі. Бұл капиталдың трансшекаралық ағымдарының барынша ашықтығын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Алайда мұндай операциялар сыртқы нарықта адал қызмет атқарып жатқан инвесторлардың құқығын шектемейді, әрі жұмысына кедергі келтірмейді. Былтыр инфляция дәлізі 8,4% болды. Енді оны 2025 жылға қарай кемінде 3-4% төмендету мақсаты тұр. Бұған жоғарда аталған негізгі үш бағыт оң ықпал етуі тиіс. Үкімет содан өтті. Ақниет Балтанова, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық арнасы.